Қала көшелерінде зомбилар қаптап кетті. Зомбилар күшейіп, адамдарға шабуыл жасады. Және осындай жасыл сұйықтық бөліп шықты. Иә, бұл өте қорқынышты. Ал қала көшелерінде осындай өсімдіктер өсіп кетті. Ал енді менің жағдайым өте мүшкіл. Себебі мен оқшауланып қалдым. Ал енді менің жағдайымды видеодан көретін боласыздар. Ой, ё-моё. Так, ема. Таң атып кеткен міне уже. Так, так. Қаланың сыртында зомбилар бар ма? Или жоқ па? Че-то зомбилар көп те емес қой, аз ғой вообще, там кәдімгі жоқ десе де болады ғой, иә. Так, кішкене қалаға сыртына шығып көрейін онда, достар, мен дейтін. Так, шығып көрейін, так. Осы жақтан шығады ғой да. Так, осы жақтан шығамыз да. Так, давай. Ема, ана жақта зомбилар бар екен ғой, иә, достар. Мен қалада зомбилар жоқ деп жүрмін ғой, достар. Так. Так, мыналар. О. Ема, анау. Так, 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 так. Мына големнің алдына барайықшы, достар. Мына голем дейтін құтқарады ғой, достар, бізді дейтін. Так. Так, ё-моё. Қалада кішкене зомбилар тазарып қалыпты, мынандай кішігірім зомбилар болғанымен. В общем, барлықтарыңа сәлем, сіздермен бірге мен Аят, достар. Мына жақта зомбилар бар екен, достар, әлі де. Иә, достар, енді сол зомбиларды тазарту біздің мақсатымыз яғни. Ей, ей, ей. Зомбилардың бір байқағаным, достар, мылтықтың дауысын естісе болды, келе береді, достар, оған. Олар, достар, шынымен де мылтықтың дауысын естісе уже келе беретін болып кеткен зомбилар уже. Сондай жағдайда, в общем, мылтықпен атпауға тырысу керек, достар, себебі. Иә. Так, сол, достар, енді. Иә, достар, енді, достар, мә, енді зомбилар жаман күшейіп кеткен екен, достар, енді мен аз деп ойлап қалдым, достар. 30 метр, ё-моё. Қаш, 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 қаш. Ё-моё. Қарным аш бастады кішкене. Так. Достар, зомбилар, достар, өздеріне мылтық тигізбей жатыр, достар, көріп тұрсыздар ма? Мінекей, достар. Сол себепті зомбилар кішкене күшейіп кеткен деп айтып жатқаным осы, достар. Бұрында зомбиларға бір-екі оқ атсаң өліп қалады, қазіргілер терминатор ғой, 100 оқ атсаң да өлмейді. Сол себепті, достар, енді кішкене қаланы зомбилардан тазарту керек. Қалаға бомба тастаймыз ба, в общем, білмеймін. Зомбилардан тазарту керек маған дейтін енді. Адамдардың бейбіт өмір сүргені дұрыс негізі. Иә. Так, енді мен дейтін өткендегі анау неме барайыншы, достар, мен дейтін. Өткенде бір нәрсе тауып алған болатынмын, мен дейтін, азық-түлік сияқты заттар, в общем. Так, достар, мына жақта зомбилар бар екен. Мынау зомбидің өте күшті түрі, достар, міне көріп тұрсыздар ма, бойлары ұзын, өте күшті түрі бұл дейтін зомбидің. Сол себепті кішкене сақ болған дұрыс. Так, енді, достар, мына ішке кіріп кеткен дұрыс деп ойлаймын. Так, себебі олар, достар, олар себебі, достар, уын шашады, достар. Уын шашқаннан кейін мен дейтін жерге құлап түсетін боламын. Өткенде видеодан көрген боласыздар, достар. Мен дейтін жерге құлап түстім, олар мені талап тастады, достар. Сол себепті де енді Мен енді кішкене аптечка қолданып өзіме укол салып кішкене күтіндім и жазылып кеткен болатынмын. Сол себепті енді кішкене сақ болу керек. Тем более қазір достар күн батып жатыр. Иә, батып жатқаннан кейін достар осылай зомбилар күшейіп адамдарға шабуыл жасайтын жағдайға жетіп қалған уже достар. Иә, сол себепті сандықты былай ашқан дұрыс деп ойлаймын. Так, мына жақта бронежилет, мына жақта АКМ бар екен достар. Иә. Иә достар, осындай, в общем. Енді осы жақта түнейтін боламын енді достар, қалаға шыға алмаймын достар. Өзім түсіріп жатқан үйіме бара алмаймын. Себебі ол жаққа баратын болсам мені зомбилар тауып кетеді жарты жолда. Иә достар, сондай, в общем. Өткенде ана осы жақтан құлап түскен болатынмын. Иә достар, осы жақтан құлап түскен болатынмын. Осылай зомбилармен күресіп жүрмін енді достар кішкене. Ей, ема достар. Нежданчик келді ғой мына достар. Мә достар, байқадыңыздар ма? Нежданчик келді анау. Нежданчик келді ғой достар. Күтпеген жерден келіп қалды достар зомбилар маған. Өте керемет бұл. Өте жаман деген ол достар. Мына аяқ кішкене қауіпсіздер достар, енді кішкене осы жақта қала тұрамын достар. Зомбилармен атыспай. Себебі зомбилармен атысатын болсам, қазір мына жақта зомбилар тапырлы тұпыр шулап кетеді, мені өлтіріп тастайды. Так, достар, мен ау, заброшканың алдында бірнеше зомби жүр, себебі олар менің мылтығымның дауысын естіп, уже тапыр-тұпыр келіп жатыр. Міне көріп тұрсыздар ғой, терезенің сыртының өзінде бірнеше зомбилар өте қаптап кеткен. Енді достар, бұлардан құтылу керек достар. Енді бұлардан құтылу үшін біраз нәрсе істеуім керек мен дейтін. Иә, мына сандықты қарап көруге болады. Граната бар ма, жоқ па? Граната болса мен алатын боламын. Иә достар, граната бар екен, қуанышымызға орай. Граната бар екен, бірақ олардың бүкілін құртып тастамаймын достар мен. Иә достар, мен бүкілін құртып тастамаймын. Просто так төртеуін атамын, сондай в общем. Ой, ой, ой. Қаш, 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 қаш. Ема достар, зомбилар мен дейтін талап тастады ғой кәдімгідей. Ема. Так, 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 қаш, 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 қаш. Уф, ема. Заброшка болса үйге кіріп кету керек маған дейтін кәдімгі. Болмайды әйтпесем. Так, менің үйімнің жанында бірнеше зомбилар бар екен достар, мен дейтін өзімнің үйіме кірейін достар онда. Так. Так, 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 қаш, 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 қаш. Қаш, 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 қаш. Құрсын, қаш. Уф. Ема, қаш, қаш, қаш. Так, достар, мен дейтін кіріп кеттім, иә, достар, үйдің ішіне кіріп кеттім. Мына жақта опасен, достар, мына жақта жүру дейтін кәдімгі, зомбилар кәдімгі талап тастап мен, достар, мен кішкене таланған жайым бар енді, достар, кішкене. Так, енді кішкене сақтықпен қарау керек, мына жақта дейтін немқұрайлы қарауға болмайды. Так, ананды алайын, так, мен дейтін кішкене мына жаққа қарай жату керек маған дейтін қазір. Мынау зомбилар өте опасный достар, өздерін уын шашып не қыла салады достар. Так, так. Так, кішкене граната атқан жайым бар еді, достар. Так, ё-моё, кішкене қиналып кеттім мен, ма, зомбиларға таланып қалайын дедім шеше. Зомбилар талап кетейін деді ғой мен, достар. Осы видеоны аяқтайық, достар. Сіздермен болған мен, Аят, достар. Келесі кездескенше, достар. Сау болыңыздар.